Жалған қоңырау үшін жаза қатаң. Петропавл қаласының тұрғыны полицияға хабарласып, көп қабатты үйлердің бірінде бомба бар деп өтірік айтқан. Енді осы қылығы үшін 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Орталыққа су хабар түсе салысымен барлық күшті құрылымдар аяғынан тік тұрды. Оқиға орнына жедел жеткен тәртіп сақшылары 300-ден астам адамды қауіпсіз жерге көшірді. Бірнеше сағатқа жалғасқан операциядан кейін ешқандай жарылғыш табылмады. Қазір жалған қоңырау шалған азамат уақытша ұстау абақтысына қамалған. Қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Жалпы, жыл басынан бері солтүстік Қазақстан облысында осындай 7 оқиға тіркелген. Жалған ақпар таратқан азамат осы үйдің тұрғыны болып шықты. 25 жастағы азаматтан телефон мен сим-карта тәркіленді. Наркологиялық орталыққа апарғанда оның масаң қай күйде болғандығы анықталды.